Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Мен сіздерді онлайн режимде көруге өте қуаныштымын. Сабақты бүгін жүргізетін Көкшетау қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің информатика мұғалімі Нұрмұханова Асел Серікқызы. Бүгін біз сіздермен элективті курсымызды жалғастырамыз. Сабақтың тақырыбы интерактивті саймандар. Сабақтың мақсаты интерактивті саймандар топтамасымен танысу. Нысандарды басқару, ол пішінді және қарапайым мәтіндерді байланыстыру, араластыру, көшірме және кескіндеу, айналдыру, қарапайым мәтінді құрастыру, нысандарға трансформация командаларын қолдану. Өткен сабақта айтқанымыздай, біздің алдымызда бірнеше тақырыптар тұр. Біз бүгін мінекі үшінші тақырыпқа тоқталып отырмыз. Ол интерактивті саймандар. Ал қазір мен сіздерге осы CorelDRAW бағдарламасының саймандарын қайталап есімізге түсіруге келесі тапсырмаларды ұсынып отырмын. Назар аударамыз. Берілген фигуралар қай топтамаға жатады? Жауабын сіздер онлайн режимінде жауап беруге болады, немесе дәптерге жазуға болады. Ол үшін мен уақыт беремін. Қараймыз берілген суретке. Жауабын бос орынға жазуға болады. Тапсырманы орындағаннан кейін тексереміз. Ал енді тексерейік. Негізгі фигуралар топтамасы болып келеді. Келесі тапсырма. Суретке назар аударамыз. Жауабын дәптерге немесе бос орынға жазуға болады. Тексереміз. Бұл бізде көрсеткіш сайманы болып келеді. Келесі сайман. Өткен сабақта біз практикалық барысында осы сайманды көп қолдандық. Ойланамыз, жауабын жазамыз. Егер жауабы дайын болса, онда тексереміз. Бұл бізде форма сайманы болып келеді. Келесі суреттерге назар аударамыз. Қандай топтамаға жатады бұл суреттер? Есімізге түсірейік. Егер жауаптарыңыз дайын болса, онда тексереміз. Бұл баннер фигуралары болып келеді. Келесі суреттерге назар аударамыз. Бұл суреттер топтамасы қалай аталады? Естеріңізге түсірейік. Егер жауап дайын болса, онда тексереміз. Бұл саймандар бағыттауыш фигуралар деп аталады. Келесі тапсырмаға біз сабағымызды жалғастырып, бүгінгі сабаққа қатысты жаңа сабақ ол интерактивті саймандарды қарастыратын боламыз. Жалпы интерактивтар саймандар түрлері қандай болады екен, назар аударамыз суретке. Себебі CorelDRAW бағдарламасында саймандар топтамасы бізде көп, ал интерактивті саймандар қалай көрсетіледі, біз естерімізде сақтауымыз керек. Мінекі, бұл белгішені біз басқанда біздің алдымызда бірнеше осы топтамаға кіретін саймандар көрсетіледі. Қазір біз әр сайманға тоқталатын боламыз. Дәптерлеріңізді ашып, сабақта қарастыратын саймандарды жазып отыруға болады. Бірінші, ол интерактивті ағыс. Назар аударамыз. Бұл өте жиі және қызықты сайман деп атауға болады. Келесі интерактивті контур.
суретке назар аударамыз. Келесі сурет интерактивті қисайту. Бұл жерде нақты осы команда қолданған. Бұл жерде мінекі бірінші суретке назар аударсақ, бастапқы жағдайда сурет қандай болды. Және осы сайманды және команданы қолданғаннан кейін бірінші суреттің түрі екінші суретке айналды. Келесі интерактивті көлеңке. Бірінші біз суретті саламыз, одан кейін осы команданы қолданғаннан кейін бізде осындай көлеңке пайда болады. Келесі интерактивті сайманға жататын ол интерактивті қабық. Бірінші суретке назар аударамыз, бізде 4 бұрыш болды. Ал екінші суретте бұл сайманды қолданғаннан кейін мінекі осындай өзгерістер болуы мүмкін. Келесі интерактивті созу. Бұл жерде де бізде 4 бұрыш болды, енді қолданғаннан кейін бізде мінекі осындай куб түріне айналды суретіміз. Және де біз жаңа қарастырған ол барлығы интерактивті топтамаға жатады саймандарымыз. Біз бұл саймандарды практикалық барысында қарастыратын боламыз бүгін. Келесі тағы да жиі қолданылатын сайман ол мәтін сайманы. Назар аударамыз. Бұл да сайман жиі қолданылады. А деген белгішесі болады. Және Corel Draw бағдарламасында бірнеше мәтіннің кәріптің түрлерін жазуға болады. Мінекі, мысалы бір фигураны орналастырсақ, осы фигура реті бойымен біз немесе мәтінді, немесе осындай сандар түрінде жазуға болады. Және келесі нысандарға трансформация пәрмендерін қолдану, нысандарды туралау және біріктіру. Трансформация бұл жерде кез келген нысанға қолдануға болады, оны да біз практикалық барысында қарастыратын боламыз. Мінекі бұл жерде трансформацияға арнайы арналған терезе бізде көрсетілген. Бұл жерде біз мысалы пернетақта арқылы Alt F7, Alt F8, Alt F9 немесе Alt F10 функционалды пернелерін басқан кезде бізде осындай арнайы терезе пайда болады. Бұл терезеде біз әр нысан үшін баптау жасауға болады. Келесі біз осы саймандарға жаңағы бірінші қатысқан біз мінекі ағылшынша да қандай олар аталады, қандай түрлері болады, соны көріп отырмыз. Суреттерге назар аударамыз. Бұл тағы да қайталайым суреттерді трансформацияға қатысты командалар болып келеді. Сонымен қатар, мысалы нысандарды бөліктеуге немесе бір-бірімен біріктіруге болады. Оны да біз бүгін қарастыратын боламыз. Суретте көріп отырғанымызда бізде екі нысан берілген, және олар бөліктенген немесе біріктірілген командаларын біз байқап отырмыз. Келесі, кез келген мысалы нысанды біз орнынан мысалы жылжытуға болады, немесе оны бұруға болады. Бұрған жағдайда мінекі біз осындай фигураларды сала аламыз. Келесі мінекі осындай тапсырмалар
ұсынылған. Бұны үйде мысалы жасауға болады, иә? Қазір тек қана біз жай мысалдарын қарап отырмыз. Суреттерге назар аударамыз. Мысалы, мінекей мына жерде бастапқы жағдайда бізде шеңбер болды, ал ең соңында біз ай суретін көріп отырмыз. Бұл жерде де біз арнайы трансформация және де нысандарды бір-бірімен біріктіру немесе бөлектеу командаларын қолданғаннан кейін біз осындай нәтижеге жетіп отырмыз бұл жерде. Ал енді мінекей практикалық жұмысында біз орындайтын осы негізгі командаларын бірге қарастыратын боламыз. Қазір Corel Draw бағдарламасын іске қосамыз. Ол үшін мен уақыт беремін. Және менімен бірге мен ұсынған тапсырмаларды орындауға дайын боламыз. Жаңадан құжат құрамыз. Мінекей бізде жұмыс аймағы ашылды. Жаңа ғана біз айтқанымыздай, нысандарға біз интерактивті саймандарды қолдана аламыз. Ең біріншіден біз бір нысанды таңдайық. Мысалы, төрт бұрыш. Төрт бұрыш. Енді интерактивті саймандардың белгішесін басамыз, таңдаймыз. Ең бірінші бізде интерактивті ағыс сайманы көрсетілген. Бұл сайман, мысалы, екі нысанның арасында жасауға болады. Бұл жерде осы төрт бұрыштың кескінін алуға болады, немесе тағы да осындай төрт бұрыш салуға болады. Мінекей мен екіншісін саламын. Енді осы екі объектінің арасында интерактивті ағыс сайманын мен қолданамын. Ол үшін мен оны таңдаймын. Және бірінші объектіден екінші объектіге мен оны созып тінтуір арқылы көшіремін. Сонда мінекей бізде осындай өзгеріс пайда болды. Себебі мен бұл жерде интерактивті ағыс сайманын қолдандым. Келесі назар аударамыз. Шеңбер және мысалы төрт бұрыш болуы мүмкін. Осы екі нысанның арасында қайтадан енді екінші объекттен бірінші объектіге мен осы команданы қолданамын. Тағы да тінтуір арқылы біз созып екінші объектіге апарамыз. Сонда бізде мінекей осындай нысан пайда болды. Бұл жерде тағы да түстерді қолдануға болады. Түстер қолданған жағдайда назар аударамыз, суреттің түрі қандай болады. Оның өлшемін өзгертуге болады. Өшіреміз. Келесі бізде назар аударамыз, ол контурға қатысты. Бұл жерде тағы да біз бір фигураны алайық. Жұлдызшаны аламыз. Осы жұлдызшаға контурын көрсетеміз. Ол үшін интерактивті саймандарды таңдаймыз. Контур командасын таңдағаннан кейін біз мінекей жалпы тінтуір арқылы фигураның контурын өзгерттік. Назар аударамыз. Кез келген фигураға осындай өзгерістер жасауға болады. Келесі ол мысалы салған объектіні өзгерту, қисайту. Ол үшін мысалы төрт бұрышты қайтадан көрейік. Төрт бұрышқа қандай өзгерістер енгізуге болады? Мінекей
тінтур арқылы. Егер біз соссақ, үстіне қарай апарсақ, онда мінекі бізде осындай өзгеріс болады. Мінекі осындай болуы мүмкін. Төрт бұрыш мүлдем бізде өзгерді. Түстерін қоюға болады. Келесі. Келесі. Тағы да мінекі көп бұрыш таңдаймыз. Көп бұрышқа осы мінекі өзгеріс, өзгертілгенде мінекі осындай түрі болуы мүмкін. Келесі тағы да таңдаймыз. Келесі команда бізде қандай? Ол көлеңке орнату. Енді осы жасалған суреттерге көлеңке орнатуға болады. Бір нысанды мысалы біз бөлектейміз. Және көлеңке сайманын таңдаймыз. Көлеңкені мысалы қай жақтан түсіреміз? Оң жақтан ба, сол жақтан ба? Біз оны өзіміз көрсете аламыз. Менімен бірге орындап үлгеріп отырсыздар деп ойлаймын. Мінекі. Және көлеңкенің түсу бағытында өзгертуге болады. Назар аударамыз. Нысандарды мен мінекі жұмыс аймағына осылай. Қазір мен жұмыс аймағынан шығып жұмыс жасап отырым. Сіздерге жақсы көрінетінде. Мінекі қазір мен жұмыс аймағына барлық нысандарды енгіздім. Мінекі. Келесі біз айтқанымыздай интерактивті саймандар, ол бірнеше саймандар болып келеді. Тағы да бізде ол қабық сайманы болып келеді. Ол үшін біз тағы да бір нысанды таңдаймыз. Мысалы шеңбер. Осы шеңберге қабықты қолданғанда біз қандай өзгерістерді байқайтын боламыз. Мінекі. Осындай фигуралар. Және біз түйіндермен жұмыс деп айттық, өткен сабақта түйіндермен жұмыс. Сонда фигураның жалпы түрі өзгереді. Өшіруге болады. Бұл сайман арқылы біз кез келген осы алған бір фигураның мысалы формасын өзімізге керекті бір формаға өзгертуге болады. Және келесі созу сайманы болып келеді. Бұл сайманды мысалы біз тағы да осы жерде салынған басқа бір нысанға қолдануға болады. Сонда бұл жерде 3D эффект деп айтуға болады. Біздің 2D эффектінде жасалған мысалы фигураларымыз осындай жалпы түрі өзгерді. Өзгерді. Назар аударамыз. Бұл саймандар өте сондай пайдалы деп айтуға болады. Себебі бұл жерде біз үлкен өзгерістер енгізіп отырмыз. Және біздің жасаған, мысалы, ойластырған жұмысымызда өте пайдасын тигізеді деп мен ойлаймын. Келесі жақсы. Енді бұл сайман жасаған нысандарды өшіріп тастауға болады. Келесі біздің кезек мәтін сайманына көшейік. Мәтін сайманы ол А әріпімен белгіленеді. Ол үшін оны таңдап, кез келген жұмыс аймағына біз бір рет тінтур арқылы шертеміз, сонда бізде меңзер мінекі пайда болады. Бұл жерде меңзерді мәтін жалпы қаріптің үлкендігін, немесе қаріптің кішкентай болу, біз оны баптауға бізде мүмкіндік бар. Ол үшін құрылдыру бағдарламасының ең үстіңгі жағына қараймыз. Бізде мінекі қаріпті баптау командалары бар. Бұл жерде мысалы 24 пункт біз жазсақ, онда мінекі жазамыз.
мектеп. Жазған мәтінді біз сурет сияқты өте тез өзгертуіміз мүмкін. Бұл жерде себебі бұл жерде біз не көріп отырмыз? Маркерлер, өзгерту маркерлері үлкен кіші, немесе біз арнайы мінеке мәтінді осы жақтан бөлектеп, мәтінді бөлектеп, қарпын өзгертуге болады қайтадан. Немесе тағы қандай өзгеріс мәтінге жасауға болады? Мәтіннің жазылған бағытын осылай қисайтып жазуға болады. Және де бұл мәтіннің түстерін өзгертуге болады. Мінекі. Келесі мен айтқанымдай, кез келген мысалы фигураның сыртына немесе ішкі жағына мәтінді орналастырып жазуға болады. Ол үшін нысанды біз саламыз, дәл шетінен бір рет шертуіміз керек. Оны шерткеннен кейін біз мінекі осылай оның шеттеріне сандарды немесе әріптерді жазып көрсетуге болады. Келесі, біз мысалы кез келген егер біз өзіміз салсақ я бір нысанды өзіміз, онда осы салынған нысанның бойымен біз мәтінді жаза аламыз тағы да. Мысалы, мінеке. Ал егер салынған нысанның контуры қажет болмаса, онда біз контурын алып тастаймыз. Оны да біз өткен сабақтарда қарастырып едік. Контурды алып тастау үшін біз мінеке X жоқ деген командасын таңдаймыз. Сонда бізде тек қана жазылған мәтіннің өзі ғана бізде көрсетіліп тұр. Бұл өте сондай жақсы сайман деп айтуға болады. Келесі, егер бір нәрсе дұрыс болмаса, онда қайтадан команданы қалпына келтіруге болады. Келесі, бұл мәтіндермен жұмыс. Жалпы мәтінмен біз көбінесе жұмыс жасаймыз, иә? Енді бірнеше фигураларды топтастыру және фигураларды бөліп тастау бір-бірінен. Мен қазір жұмыс аймағының бетін өзгертемін. Мінекі екінші түрін таңдаймыз. Бұл жерге мен екі нысанды таңдаймын. Мінекі төрт бұрыш және шеңбер. Бір-бірін орналастыру түріне қараймыз, қалай олар орналасқан. Осылай орналастырамыз, назар аударамыз. Енді форма сайманын алып, екі нысанды бөлектейміз форма сайман арқылы. Осы командаларды орындағаннан кейін Corel Draw бағдарламасының үстіңгі саймандар орналастыру панеліне қараймыз. Бұл жерде бізде командалар өзгереді. Қандай жаңа командаларды біз көріп отырмыз? Екі нысанды біріктіру командасы. Назар аударамыз үстіне және оны таңдауға болады. Оны таңдағаннан кейін суретті қараймыз. Бізде сурет, екі сурет біріктірілген болды. Мінекі. Бұл жерде біріктірілген суретті біз қайтадан қалпына келтіреміз. Қалай болды? Келесі, мысалы, мен шеңберді алып тастайым, 4 бұрыш, егер қойған жағдайда 4 бұрыш, 2, 4 бұрыш. Тағы да осы алгоритмін орындаймыз, бөлектейміз 2 нысанды. Енді келесі, бір нысаннан екінші нысанды алып тастау. Екінші нысанды орыннан мен жылжытқанда, бірінші нысанның, байқаймыз қандай өзгерістер енгізілгені. Ол бірінші нысаннан екінші нысанды біз алып тастадық. Сонда оның орны, алынған орны қандай нысан бізде болғанына назар аударамыз.
қайтадан қалпына келтіреміз. Келесі командаға назар аударамыз. Екі нысан бөліктенген. Бұл жерде екі нысанның қиылысын көрсету. Мінекі мен бөліктедім. Қиылысын біз көріп отырмыз. Ол бізде бөліктенген дәл ортада тұрған төрт бұрыш фигурасы болып келеді. Біз нақты қандай олардың қиылысы екенін тінтура арқылы бөлек-бөлек алып тастап көре аламыз. Сонда нақты қиылыстың мінекі қандай фигура болған екенін байқауға болады. Бұл командалар мысалы күрделі нысандардың арасында жасауға болады, өте пайдалы және қажетті сайман деп ойлаймын. Келесі, қайтадан біз осы командаларды қалпына келтіреміз. Бастапқы екі нысан бөлектеніп тұру керек. Келесі командаға біз назар аударамыз. Ол бірінші команда, бірінші нысаннан тағы да назар аударамыз. Екінші нысаннан бірінші нысанды алып тастау. Сонда бізде бірінші нысан мүлдем жоқ болды, ал екінші нысан орында қалды. Және де ол өз бірінші нысанның алған орны да бізде көрсетіліп тұр. Қайтадан қалпына келтіреміз. Қалпына келтіреміз. Екі нысан бөлектенген. Енді жаңадан нысан қарастыру, ол ең соңғы мінекі болып келеді. Біз жаңағы бөлектенген екі саннан қайтадан жаңа нысан қарастырдық. Жақсы, нысанды өшіреміз. Жалпы енді бұл командалар практика барысында өте көп қолданылады. Сіздер енді үйді тағы да осы практикалық жұмыстарды сабақта көрсеткен және де жаңа командаларды қолдана отыра, жаңа саймандарды қолдана отыра осындай жұмыстарды жалғастырады деп мен үміттенемін. Егер сұрақтарыңыз болса, онда маған жазуға болады. Салған нысандарды өшіреміз. Біздің жалпы мақсатымыз бүгін мінекі практикалық жұмысында осы интерактивті саймандарды қолдану және де мәтін сайманын қолдану және нысандардың бір-бірімен қандай қатынас жасауға болатынын көрсету. Енді барлығын де осы жұмыс жақсы өтті деп мен ойлаймын. Егер олай болса, онда біз сабағымызды арман қарай жалғастырайық. Coral Draw бағдарламасын жабуға болады. Үйге тапсырма, трансформация және біріктіру командаларын пайдаланып, толық бір сурет салып көрсету. Өз жұмыстарыңызды сақтап, менің электронды поштама жіберуге болады. Қазір көңіл күйлерімізді тексерейік. Практикалық жұмысы егер жақсы орындалса, онда көңіл күйлеріңіз жақсы деп мен ойлаймын. Менің көңіл күйім де өте жақсы. Ал егер олай болса, онда біз бүгін сабағымызды аяқтап, қажетті осы сабаққа қатысты барлық құжаттарды сайттан қарастыруға және сақтап алуға болады. Бірге жұмыс жасап, сабақты тыңдап, барлық материалдарды дәптерге көшіріп, көшірген оқушыларға көп-көп рахмет айтамын. Сіздерге тағы да сәтті жобалар жасауға мен тілектеспін. Сау болыңыздар!